Ұшақ апатынан қаза тапқан бір адамның денесі бүгін таңертең Елордаға келінді. Түстен кейін тағы бір кісінің мәйіті жеткізіледі деп күтілуде. Ал қатты зардап шегіп жансақтау бөліміне түскендер жалпы палатаға ауыстырылған. Мұны орталық штабтағылар айтты. Қорған Төреғожа толығырақ тарқатсын. Апаттан ажал құшқан бір адамның мәйіті бүгін таңертең Алматыдан Елордаға жеткізілді. Нұрсұлтан уақыты бойынша таңғы сағат 8-де Air Astana әуе компаниясының 951 ұшағымен Елордамызға кешегі ұшақ апатынан қаза болған бір әйел адамның мүрдесі жеткізілді және түстен кейін тағы бір азаматшаның мәйіті жеткізіледі деп күтілуде. Елорданың әуе жайындағы орталық штаб тәулік бойы жұмыс істеп жатыр. Апаттан көз жұмғандар мен зардап шеккендердің жақындарына жалпы саны 100 шақты адам көмек көрсетуді. Кешегі әуе көлігінде болған адамдардың жақындарынан ұзынырғасы 31 азамат осы кезге дейін бас қаладан Алматыға жеткізілген. Оның 18-і бүгін таңғы сағат 5-тің шамасында Air Astana-ның ұшағымен ұшып кетіпті. Орталық штабтағылар айтады, кешегі апаттан қатты зардап шегіп, жансақтау бөліміне түскен 9 адамның жағдайы ауыр тұрақты боп, оның барлығы бүгін жалпы палатаға ауыстырылған. Ал қайғылы оқиғадан аман қалған жолаушылардың ішінде бір адам Алматыдан Елордаға келіпті, бірақ ұшақпен емес, пойызбен. Енді өзгелерінің қашан жеткізілетіні әзірге беймәлім. Қорған Төреғожа, Нұрғали Мамырбаев, хабар 24.